Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін дәмі тіл үйретін десерт жасаймыз. Бізге керек болады печенье, банан, кокосовая стружка. Бананды осылай турап аламыз. Бөлек бір ыдысқа салып, қазір бананды шанышқының көмегімен жақсылап осылай езіп аламыз. Не байқасаңыздар, міне осылай езіледі. Енді печеньемізді пакетке саламыз. Үстінен жақсылап осылай оқтаудың көмегімен мұржып езіп аламыз. Немесе блендермен езіп алсаңыздар да болады. Мен үй жағдайындағы қалай езуге болатынын, блендер болмағанда осылай оқтаумен де езуге болатынын көрсетейін дедім. Міне қараңыздар. Осылай да жақсылап езіледі. Үгітіліп, түйіршіктер қалған жоқ. Енді оны жаңағы бананымыздың үстінен саламыз. Міне осылай жақсылап араластырамыз. Тағы да саламыз. Қою болғанша печеньемізден салып араластырып отырамыз. Не қараңыздар, қою болды, міне түспейді осылай. Енді осы массаны тоңазытқышта жарты немесе бір сағатқа салып қатырамыз. Мінекей бір сағаттай тұрды, кішкене қатқан. Енді міне қолымызбен осындай шариктер жасаймыз. Дөңгелетіп, кокосовый стружкаға ұнатып аламыз. Тағы да дөңгелектеп аламыз. Стружкамызға айналдырып. Осылай дөп дөңгелек жасап аламыз. Барлығын осылай дөңгелектеп аламыз. Енді бұл дөңгелегімізді печеньемізге, жаңағы үгітіп алған печеньемізге аунатамыз. Сонда бізде екі түрлі десерт пайда болады. Біреуі стружка мен, екіншісі печеньеге осылай аунатып аламыз. Қараңыздар, әдемілеп дөңгелектейміз. Мінекі десертіміз дайын болды. Ұсына берулеріңізге болады. Дәмі енді өте ерекше. Жасап көріңіздер, сіздерге ұнап қалуы сөзсіз. Сіздермен болған Эльмира, астарыңыз дәмді болсын.